Мақта қыз бен мысық ертегісі. Баяғыда Мақта қыз өмір сүріпті. Мақта қыздың мысық досы болыпты. Бір күні Мақта қыз үйін жинап жүріп, дән тауып алады. Мақта қыз мысықты шақырады. Мяуым менің, қайдасың? Мяу! Тарғылым менің, келе ғой, дейді. Мақта қыз жан-жағына қарап мысықты іздейді. Таба алмайды. Келмесең қой, Қатты өз ашуланады. обалың өзіңе. Дейді де қыз дәнді жеп қояды. Бір кезде асықпай басып мысық келеді. Мяу, Мақта қыз, сен мені неге шақырдың? Мақта қыз: айтпаймын, дейді. Ендеше мен сенің қатығыңды төгемін, дейді мысық. Қатықты төгеді. Сол үшін мен сенің құйрығыңды кесіп аламын, дейді де Мақта қыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Мысық: мяу, берші құйрығымды. Қатығымды қайтарып берсең ғана мен сенің құйрығыңды беремін, дейді. Мысық сиырға барады. Мяу, сиыр, сиыр, маған қатық берші. Мө, менің қарным ашып тұр. Жапырақ әкеліп берші, сосын мен саған сүт беремін, дейді. Мысық ағашқа барады. Мяу, ағаш, ағаш, маған жапырағыңнан берші. Мені көп болды, ешкім суармады. Шөлдеп тұрмын. Су әкеліп берші, сонда мен саған жапырақ беремін, дейді ағаш. Мысық су әкеле жатқан қызға келеді. Мяу, маған суыңнан берші. Сен маған сағыз әкеліп бер, мен саған су беремін, дейді қыз. Мысық дүкенге барады. Мяу, дүкенші, дүкенші, маған сағыз беріңізші. Сен маған тауықтың жұмыртқасын әкеліп берсең, мен саған сағыз беремін, дейді дүкенші. Мысық әбден шаршайды. Жұмыртқа іздеп тауықтарға барады. Мяу, тауық, тауық, маған жұмыртқаңнан берші. Құт, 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 біздің қарнымыз ашты. Сен бізге дән әкеліп бер, дейді тауық. Мысық ойға батып, басын ұстап, не істерін білмей отыра қалады. Мысық ін қазып жатқан тышқанды көріп қалады. Мяу, үйіңде не бар? Жаныңның барында айт. Тез, әйтпесе қазір жеп қоямын, дейді мысық. Үйімде бір қап тары бар. Тышқан қорқып, бұғып, зәре құты қалмайды. Мяу, жылдам бол, бір уыс тары бер маған, дейді мысық. Мәші, ағатай, ала ғой, дейді де тышқан тарыны береді. Мысық тышқаннан дәнді алып, тауыққа келеді. Мяу, тауық, тауық, мә, ал дәніңді. Құт, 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 міне саған жұмыртқа. Тауық дәнді алып, тәрелкеге салып, жұмыртқа береді. Мысық дүкеншіге жұмыртқаны береді де, сағызды алып, қыздарға барады. Мысық сағызды қыздарға береді. О, алақай, мысық бізге сағыз әкелді. Мына бір шелек су сенікі, ала ғой, дейді қыздар. Мысық суды ағаш түбіне құяды. О, рахат-ай! Суыңды ішіп, шөлім әбден қанды. Қанша алсаң да, ал жапырағынан, дейді ағаш. Мысық жапырақты алып сиырға келеді. Мяу, сиыр, сиыр, жылдамырақ жапырағыңды ала қойшы, қатығыңнан бере қойшы, дейді мысық. Қатықты алып, мысық мақтаға келеді. Мяу, мақта қыз, мына қатығыңды ал, құйрығымды қайтарып бер, дейді мысық. Мақта қыз қатығын алады. Көрдің бе, тарғылым, дән жей ғой деп шақырғанға келе қоймадың. Айтқан тілді алмадың, құйрығыңнан айырылдың. Құйрығыңды қайтарып аламын деп қаншама әуреге түстің. Дұрыс болды ма осының? Дейді мақта қыз. Кінәлімін, мойындаймын, кешірші, тек достығымыз жалғассыншы, мяу. Мысық досының бұл сөзіне риза болған мақта қыз оның құйрығын қайтарып береді. Баяғыша достасып өмір сүре береді.